Қостанай облысында бір аптаға созылған алапат өрттің салдарынан 43 мың гектарға жуық орманды алқап жанып кеткені мәлім. Оқиға салдарынан бір адам қаза тауып, тағы бір адам із-түзсіз жоғалып кетті. 100-ге жуық үй өртке оранып, 2 мың адам баспанасыз қалды. Қостанайдағы орман өрті қазақына қойылған деген күмән де жоқ емес. Төтенше жағдайлар министрі тергеу жүріп жатқанын айтты. Но, к сожалению, в том числе человеческий фактор не исключается. Өкінішке орай адами факторды да жоққа шығарылмаймыз. Прокуратура бірнеше бап бойынша іс қозғады. Қасақана өрт қою, абайсызда өрт кетуі мүмкін. Қостанай облысында Әулиекөл ауданында орналған тілсіз жаудың салдарын жою жұмысы жүріп жатыр. Баспанасыз қалған ауыл тұрғындарына үй салып беріп, мүлік, мал шығынын өтеп беруге облыс әкімдігі уәде берген еді. Өкінішке орай Қостанайда орналған орман өртін ауыздықтай алмай жатқан кезде еліміздің бірнеше өңірінде өрт болған еді. Төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильин мәселені реттей алмай жатыр деп сынға ілікті. Тіпті Ильин отставкаға кетуі керек деп талап еткендер де бар. Бас құтқарушы оның тағдырын президент шешетінін айтты. Решение обо мне принимает непосредственно руководство правительства и глава государства. Менің лауазымыма қатысты шешімді ел басшысы мен үкімет шешеді. Егер олар менің құзыретім жеткіліксіз деп тапса, менің отставкам туралы шешім қабылданады. Тиісінше отставкаға кетемін. Еске сала кетейік, Қостанай облысындағы алапат өртке қатысы бар Басаман орман шаруашылығы мекемесінің басшысына лауазымын теріс пайдаланып, ауыр зардапқа әкеп соқтырды деп айып тағылды. Сотпен мекеме басшысына қатысты күзетпен ұстау түріндегі бұлтартпау шарасына санкция берілді. Тергеу жалғасуда.